сонымен келесі біздің жетінші сабақ комбинаторика және дәреже деген тақырыптар. Ең бірінші комбинаторикадан бастамас бұрын біз факториалдан бастайық, өткені комбинаторикада ең көп қолданылатын сол факториалдар. Мысалға, бір факториал ол 1-ге тең. 2 факториал ол 2 көбейтілген 1. 3 факториал ол, бұлай түсіндірейін, 1, 2, 3-тің көбейтіндісі. 4 факториал ол 1, 2, 3, 4-тің көбейтіндісі. Осылай жалғаса береді. 0 факториалды егер де сұрап жатса, ол да 1-ге тең. Бұл енді исключение, бұны жаттай салу керек. Так, енді факториалдарды түсінген болсақ, комбинаториканың 3 түрі бар. Сол түрлеріне тоқталамыз. P әріппен белгіленетін түрі, n факториал бойынша табылатын, ол орын алмастыру деп аталады. Орын алмастыру. Бірінші түрі деп қойық. Осы орын алмастыруға тоқталатын болсақ, мысалға, бізге ОБТ деген сөзді берді. Осы ОБТ деген сөзден қанша әртүрлі сөз құруға болады дейді. Құрап көрек, ОБТ деп жазсақ болады. ОТБ деп жазсақ болады. Мағынасы маңызды емес, сөз құрау керек. ТОБ деп жазсақ болады. ТБО деп жазсақ болады. БОТ деп жазсақ болады. БТО деп жазсақ болады. Болды. Басқа жоқ. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6 сөз құрауға болады. Яғни жауабы 6 екен. Осыны мына есеп бойынша, яғни осы тақырып бойынша біз орындарын алмастырдық қой әріптерін. Получается осындай сұрақ келсе, бұл бізде орын алмастыруға жатады. Сонда мына жақта неше әріп бар? 3 әріп бар. Демек біз 3 факториалды таба саламыз. 1, 2, 3. Яғни жауап 6 деп. Яғни формуласы ол үшін керек шықса. Ал былай, егер де бұдан да күрделі сөз беруі мүмкін, мысалға да 5 әріптен тұратын, 7 әріптен тұратын, оның бәрін жазып отыра алмаймыз, сол үшін 5 факториал, 7 факториал дейміз. Но, мынандай исключение бар, сол үшін осыны жақсылап қарап алыңыздар. Бізде, мысалға, ОБТ-дан басқа сабақ деген сөз берілсе. Сабақ деген сөз. Осы сабақ деген сөзді біз қанша сөз құрайтынын іріктеуіміз керек. Негізі қазір біз қарап есептейтін болсақ, бұл жақтан жауап бойынша ол 60 шығады. Сол үшін біз әр түрлі 60 сөзді жазып отырмай-ақ қойық. Тек қана мына нәрсені біліп алыңыздар. Сабақ деген сөз бен ОБТ деген сөздің айырмашылығында не бар? ОБТ деген әр түрлі сөздер, ал сабақ деген сөзде 2 А әріпі бар, иә? Получается, мен қазір А, А, Т, Б деп жазсам, Т, Б, Қ деп жазсам, сосын қайтадан А, А, Т, Б, Қ деп жазсам, бұл екеуі маған бір сөз болып көрінеді. Қайта мен бірінші, нау екінші, нау екінші, нау бірінші түрінде жаздым орын алмастырып. Получается, мына екеуін біреу қып көрген үшін, бірақ бірінші екінші деп жазылып тұрған жоқ, сол үшін бір сөз қып көрген үшін біз оны қазір алып тастауымыз керек. Біз қалай алып тастаймыз? Мына жақта бірінші сабақ деген сөз 5 әріптен тұрады. Демек 5 факториал бойынша табамыз. 1, 2, 3, 4, 5-тің көбейтіндісі. Енді жаңа айтқандай А әріпі 2 рет қайталанды. Демек 2 факториалға бөліп тастауымыз керек. Яғни копияларын алып тастау үшін. Ал 2 факториал деген 1 көбейту 2. 1 көбейту 2-лерді қысқартсақ, 3, 4, 5-тің көбейтіндісі қалады. Ол бізге 60 деген жауапты береді. Орын алмастыру түсінікті деп ойлаймын. Енді екіншіге көшейік. Екіншісі бізде А әріпімен белгіленетін, мысалы АНК бойынша белгіленетін орын. Мынау орын алмастыру болды, мынау орын аластыру болады. Екеуі екі түрлі нәрсе. Формуласы бойынша ол n факториал бөлінген n минус k факториал болады. Енді орын аластыру деген қалай? Мысалға бір мысал берейік бұғанда, иә. Мысалға бізге айтады. Қалай дейік? Например, 3 адам бір кинотеатрға келіп тұр. Кинотеатрда 7 орын бос, мынандай. 7 орын бос. 7 орын бос тұр. Бос, 7 орын бар. 3 адамды орналастыру қалай табылады дейді. Бізге 3 адамға неше орын керек? 1, 2, 3 қана орын керек. Демек,
7 адамға 3 орын керек, 3 адамға тек 3 орын керек болған үшін ең бірінші келген адам, мына 1 2 3 4 5 6 7 орын бос тұр ғой. Ең бірінші адамға 7 орында таңдауға мүмкіншілік бар. Яғни кез келген 7 орынның біреуіне отыра алады. 7 деп жазып қоямыз. Келесі келетін адам, мысалы, наған отырды деп ойлайық, да? Вот birinci adam geldi, iyi osunda oturdu. İkinci adam geldi, na jaqta ikinci adam variantı. Oğan neşe variant bar? 1 2 3 4 5 6 variant bar. Значит, na jaqqa oğan oturu üçin 6 variant bar. Mesela mana jerge oturdu dik. Endi kelesi 3-ci adam kelgen kezde 1 2 3 4 5 orun bos tur. Значит, 3-ci adam bar 5 variant bar. Endi osalardın mana sandardın köbeytinisi bizde javapti beredi. Biz test tabu jolu. Yani cevap kança bolat 210 bolat ekene. Получается, осылай логика бойынша сарсақ болады. Немесе мына формулаға қоя салайық. А вот, например, 7 орын бар. Соның бізге 3 керек. А 7-ден 3 дейміз. Сонда 7 факториал бөлінген 7 мен 3-ті жақша да азайтамыз факториал. Бұл деген бізде 7 факториал бөлінген жақшадан 4 шығады. 4 факториал. Енді 7 факториал дегенді біз қалай жазамыз? 1 2 3 4 5 6 7 деп жазамыз, ә? 4 факториалды 1 2 3 4 деп жазамыз. И 1 2 3 4 1 2 3 4 деп қысқартып берсек, 5 6 7-нің көбейтіндісі шығады. Яғни мына жақтағы 5 6 7-нің көбейтіндісі шығып тұр. Ол да бізге 210-ды береді. Формуламен шығарсақ болады, немесе логикамен шығарсақ болады. Қатты не жоқ, айырмашылық жоқ. Разница қатты керек емес бұны басқа тарап, иә. Енді үшінші формула. Бізде қандай формула ол? S әрпімен белгіленетін SNK. Формуласы N факториал бөлінген N минус K факториал. Яғни тура A, яғни орналастыру есебіндегі формула ұқсайды. Но жанында K факториал бар. Яғни S деген әріпті көрген кезде біз copy деген сөз еске түссе, мысалға S деген әріп ол ағылшынша copy paste деген сөз бар ғой. Copy деген сөз еске түссе, значит, мына жаққа мына K-ны аламыз да жанына copy жасаймыз, көшіреміз көбейту арқылы. Осы формуланы жаттап алыңдар, иә. Енді бұл бізде қалай аталады? Бұл бізде теру деп аталады. Теруге арналған есептерде біз осыны қолданып шығарамыз. Енді қараңдар, теру дегенде қалай? Теру дегенде біз не істейміз сонда? Мысалға бір қапшықта кез келген заттар бар да. Там мысалға 6 алма жатыр деп ойлайықшы. Қапшықта 6 алма бар. Енді маған солардың ішінен 2 алманы таңдауым керек. 2 алма таңдауым керек. 2 алма таңдау үшін мен не істеймін? Ең бірінші, вот бүйтіп қой, мына 2 вариант бар менде. Ең бірінші қолымды салып, таңдайтын алмалардың варианты менде 6. Ал одан кейін, тағы да қолымды салып таңдайтын варианттардың саны ол 5 болады. Получается, мен не істедім? 2 алманы таңдадым. И ол алмалар, бәрі алма болған үшін бірдей ғой. Ал бірдей болғаны үшін біз не істейміз? Оны тағы да 2 факториалға бөлуіміз керек. Жаңағы сабақ деген сөз сияқты ғой, бірдей алар бар. Ана жақта 6 алма, 2 алма, барлық алма болған үшін 2 факториалға бөліп тастаймыз. Сонда 30-ды 2-ге көбейткенде 2 көбейту 1-ге, яғни 2-ге бөлген кезде жауап 15 болады. Енді формулаға салайық. S қайсы көп? 6. 6-дан 2-ні таңдауымыз керек. Формула бойынша өте тез шығады. 6 факториал. Жақшада 6 азайтылған 2-нің факториалы көбейтілген 2 факториалы копия жасаймыз дедік. Сонда 6 факториал деген 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ал астында мынау бізде 4 факториалды береді. Получается 1, 2, 3, 4. И мынау бізде 2 факториал, иә. Получается 1, 2 деп жазылады. Қысқартып жіберейік 1, 2, 3, 4 пен 1, 2, 3, 4-ті. И мына 2-ні 6-мен қысқартсақ 3-ті береді. И үстінде қарасаңдар тек 15 қалды, жауап дұрыс екен. Жақсы. Тағы да мынандай айырмашылық бар. Мысалға мынау алмалар бірдей болды ғой, иә? Сол үшін біз S формуласын қолдандық теруді.
Tandadık деген сөз. Таңдап алу, теріп алу или таңдап алу деген сияқты есептерде осыны қолданады. Енді алмалар бірдей болды. Көбінесе алма емес, кезекші деп келеді есепте. Мысалы, 2 кезекші тақтаға шығару керек, 3 кезекші тақтаға шығару керек. Осы S формуласы қолданылады, яғни теру формуласын қолданамыз. Шартына қарай есептің өзгеріп отырады. Бірақ мынандай бір исключение бар. Мына жақты өшіріп тастайын. Өшіріп жазайын. Так, шахта өшіріп ала салайық. Так, мынадай бір исключение бар. Мысалға, бізге қалай десін? Сыныпта, например, 7 футбол командасында мысалға 7 игроктың ішінен бір шабуылшыны таңдау керек, атакующий. Бір вратар таңдау керек, қақпашы. Қақпашы. И бір защитник. Yani защитник деген қорғаушы ма? Қорғаушыны таңдауымыз керек. Осында есеп келсе, бұл бізде S формуласы емес. Yani таңдау теруге жатады, бірақ та бұған A формуласы қолданады. Yani 7-ден 3 адам таңдаймыз. 7-ден 3. A формуласы бірінші 7 факториал жазылады. И жақшада 7 азайту 3 факториал болады. Ешқандай копия жоқ. Yani 3-ті жағына жазбаймыз. Сонда 7 факториал бөлінген азайтындыдан 4 факториал. Сразу қысқарту арқылы өздерін ашып аласыңдар, ә? 7, 6 и 5 қалады екен. Ол бізде 210 деген жауапты береді. Немесе басқаша түсіндіретін болсақ, мысалға мынандай 3 шешник салайын. 3 шешникте мысалға ең бірінші 7 адам ішінен шабуылшыны таңдауымыз керек. Оған 7 вариант бар. Болды, шабуылшыны таңдадық. Келесі қақпашын таңдауға уже біреу кетіп қалды ғой 7-ден. 6 адамның 6 варианты бар. Ол да таңдалды. Қорғаушыны таңдау керек, оған 5 вариант бар. Ол да таңдалды. Сонда барлығын таңдап болдық. Яғни, барлық бізге керек адамдар таңдалды, иә. И оларды көбейту арқылы біз 210-ды шығарамыз. Неге бұл жерде біз 3 факториалға бөлмейміз? Себебі, шабуылшыны қақпашы мен қақпашыны қорғаушы мен шабуылшыны қорғаушы мен орын алмастыруға болмайды. Сол үшін біз оны бөлмейміз. Получается, орын былай жазып алайық. Ретін алмастыруға болмаса, онда A формуласы қолданады. Яғни, орын алмастыруды қолданамыз. Ал ретін алмастыруға болса, яғни орын алмастыра берсек, онда біз S формуласын қолданамыз. SNK. Мысалға жаңа кезекші деген есеп. Да, кезекші. Кезекші деген есепте қайсысы болса да маңызды емес та. Бірінші таңдағанда Айгүл шығады, потом Арман шығады, сосын Жұлдыз шығады мысалға. Үш адам таңдалды. А потом сосын Жұлдыз, Арман, Айгүл шықса да қатты разница жоқ. Сол үшін оны бөліп тастайды. Өйткені олар үшеуі де кезекші де істейтін істері бірдей болған үшін. Ал мына жақта үшеуінің істейтін істері әртүрлі. Сол үшін біз оны А формуласына қоямыз, яғни орын алмастыруға қоямыз. Яғни орындарын алмастыруға болмайды, себебі алмасқанда шабуылшының орнына қақпашы бара тұра алмайды да. Шабуылшының орнына қақпашы нападениеде ойнай алмайды деген сияқты. Кеттік, ал есептерді көрейік. Қандай есептер бар екен? Так, бірінші есеп кеттік. Дорбада 10 түске боялған асықты қанша тәсілмен 2-ден алуға болады? 10 түске боялған, значит, әртүрлі 10 асық бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 асық бар. Соны 2-ден алуымыз керек. Мына екеуін алуға болады, мына екеуін алуға болады, мына екеуін алуға болады. Сондай қанша тәсіл бар дейді. 2 асық алуымыз керек. Біріншіге 10 вариант бар, екіншіге 9 вариант бар. Екеуін көбейтемін и 2 факториалға бөлем ба, бөлмеймін ба? 2 емес, 2 факториалға бөлінеді. Факториал деген қайталанғанда 63 үшін бөлеміз оны. Мына жақта мысалға А асығы мен Б асығы шықты. Б асығы мен А асығы шықты. Екеуі бір нәрсені білдіреді ғой. Сол үшін біз оны бөлеміз. Яғни орын алмастыруға болады бұларды бүйтіп. Поэтому оны бөліп тастаймыз.
жана кезекчи деген сыякты. Сонда 90 бөлүнген 2 ал бизге 45-ти берет. Жооп E экен. Келеси, экинчи эсеп. Так. Футбол оюнуна 9 команда катышып, бир-бири менен оюн өткөздү. Барлыгы нече оюн болду? Буган 9 команда катышты, бир-бири менен оюн өткөздү дейт. Значит, бул кандай формулага койсок болады? Мындай формула бар негизинде n көбөйтүлгөн n минус 1 бөлүнгөн 2 деген. Получается, n деген ал 9 команда. Ол нече команда менен ойнойду? Ол өзүнөн бир командага кем, яны өзүнөн башкалар менен ойнойду да. Получается 9 минус 1 8 команда менен ойнойт. И бөлүнгөн 2. Неге бөлүнгөн 2? Өткөн жанагы 2 факториал го, одан 2 чыгат так да. Сол үчүн жооп 36 болот. Неге 2ге бөлөмүз? Өткөн Ержан мен Дания ойнаса, Дания мен Ержан ойнаса 2-ге 1 ойын го. 2-ге 1 ойын. Поэтому биз аны 2-ге бөлүп саймыз кайталангандарды алып салуу үчүн. 2 факторалга негизинде. Получается биз не боюнча жанагы биздин айткан формулалар боюнча бул кай формулага келет? Ойлонуп көрүңдөр, пауза коюп. Ама алде эспа кайсы формулага келет? S'ka келет бул 9-да 2. Өткөн теруу. Аны биз тандап атырбыз. Мынау мен мынау ойнойт, мынау мен мынау ойнойт деген сыякты. Сонда формула боюнча 9 факториал, жакшы да 9 айтылган 2 факториал көбөйтүлгөн 2 факториал копиясы. 9 факториал 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ал мынау 7 факториал го бизде. Получается 1 2 3 4 5 6 7 и 2 факториал деген 1 2. 7-ге дейінгілерді қысқартып жіберейік. Былай. Сонда 8 көбейті 9 бөлу 2 шықты мынау біздің есеп. Ол 36-ны береді. Келесі есепке көштік. Алдаркөсе әртүрлі ауылда ақсақалдар жиналысына қатысатын. Бір күні Алдаркөсе бір жиналысқа барады. Барлық ақсақалдар бір-бірімен қол алысып сәлемдеседі. Білдірмей ол 66 қол алысуды санайды. Жиналыста барлығы неше ақсақал бар? Так, үстіне қарайық. Жаңа формула қандай еді? Мынау формула, иә. Осы формуланы мына жаққа жазамыз. N көбейтілген N минус 1 бөлінген 2. Неше алмасы болды? 66 қол алмасы болды. Яғни жаңағы 66, 36 ойын болды деген сияқты. 66 қол алмасы болды. Енді неше адам ойнаған табу үшін подборларды жасауға болады. Мысалы, 16 деген санды тексерейік. N орнына 16 қоямыз. 16 көбейтілген 1-ге кем 15 бөлінген 2-ден. Шығама 66. Так, 120 шығады екен. 66 шыққан жоқ қате. 13-ті көрейік. 13 көбейтілген 13-тен біраз айтсақ, 12 бөлінген 2. Қысқартып жібереміз. 6 көбейткен кезде неше болады? Так. 78 болып кетті, 66 емес, қате. 12-ні көреміз. 12 көбейтілген өзінен 1-ге кем 11 бөлінген 2. Қысқартып жібереміз. 6 и көбейтсек 66. Бұл дұрыс. Значит, 12 дұрыс жауап болады. Мына формуланы жаттап алыңыздар. Логикасы да түсінікті ғой. Бір нәрсені көбейтеміз өзінен бірге кемге. Неге өзінен бірге кемге? Өйткені өзімен өзі ойнамайды. Поэтому. Келесі, төртінші есеп. Балалар мерекесіне арналған концертке 5 әнші қатысты. Концерт барысында әрбір әнші басқа әншімен дуэт болып бір әннен айтып шықты. Концертте барлығы неше ән айтылды? Так, бұл теруге жатады, получается, S формуласы. 5-тен 2 әнші, дуэт болу деген 2 әнші айтты ғой, 5-тен 2 әншіні таңдаймыз. 5 факториал бөлінген 2-ні азайтындысы жақша да, 5 азайтылған 2 факториал, и көбейтілген копия 2 факториал. Сонда 5 факториал жаза берейін, ашып 1, 2, 3, 4, 5-тің көбейтіндісі, ал мынау бізде 3 факториал ғой, значит, 1, 2, 3-тің көбейтіндісі. Мынау 2 факториал. 1, 2-нің көбейтіндісі. 1, 2, 3 пен 1, 2, 3-ті қысқартамыз. Сонда 20 бөлінген 2 шығады. Жауап 10-ға тең. А болады. Неге біз бұл формула қойдық? Немесе мынандай логикалық түрмен шығара салыңдар. 2 адам таңдау керек. Мен бірінші 5 вариантты қолдана аламын. Любой 5 әншінің, мысалы, аяқта тұрған 5 әншінің кез келген біреуін таңдай аламын. Потом келесі вариантқа 4-ті ағаншы қалады. Мысалы, таңдадым.
или там бірінші нан таңдаған болсам, сонымен нан таңдай аламын деген сияқты ғой. Бұның бәрін жазып шығуға болады, қазір түсіндірсем де болады оның негізі. И екеуін көбейтіп екі факторға бөлеміз. Неге бөлеміз? Өйткені мына екеуінің орнын ауыстырсақ ештеңе өзгермейді. Поэтому бөлеміз да, өйткені бәрі әнші болған үшін бөлеміз. Сонда 10 шығады. Так, кеттік келесі. Мынау түсініксіз болса, былай қарап алыңдар. Мына жаққа былай бір түсіндірейін. Мысалға А, Б, С, Д, Е деген әншілер бар. А мен Б өлең айта алады. А мен С өлең айта алады. А мен Д, А мен Е айта алады. Все, А мен тек осы 4 адам айтады. Б мен кім айта алады? Б мен С айта алады, Б мен Д айта алады, Б мен Е айта алады. Б мен А-ны қайталамаймыз, өйткені мына жақта жазылып тұр. Ары қарай С мен Д айта алады, С мен Е айта алады. Өз суретімен жасақ, Д мен Е айта алады. А Е мен уже бәрі айтып қойды. Получается 4, 3, 2, 1-ді қосу 10-ға тең десек те болады. Так, 5-ші есеп. Дүкенде 5 түрлі кесе, 3 түрлі тарелка, 4 түрлі шаңғышқы бар. Бір кесе, бір тарелка және шаңғышқыдан тұратын, бір шаңғышқыдан тұратын ыдыстар жиынтығын неше тәсілмен сатып алуға болады? Так, мысалға міне кеселер. 5 кесені салып қояйық. Тарелкаларды салып қояйық, мына 3 тарелка. И шаңғышқыларды бүйтіп сала салайын. 4 па? Аха. Мына бір кесемен оған неше вариант бар? 3 және 4. 12 вариант бар получается мынаған. Иә? Түсінікті ғой, неге түсіндіңдер ма? Мына 1, 2, 3 болса, бір тарелкамен мынау болады, бір тарелкамен мынау болады, бір тарелкамен мынау болады, бір тарелкамен мынау болады. Значит, мынаның өзінде 4 вариант бар. А екіншімен тоже солай 4 вариант шығады. Үшіншімен де 4 вариант шығады. Общий қосқанда 12 вариант болады. Получается, мынада 12 болса, мына каждыйында 12 варианттан бар ғой. Сонда 12 көбейтілген 5 жауап 60 и все. Бітті. Бірақ бұны тез шығару үшін 5-ті, 3-ті и 4-ті көбейте саламыз. Так, сонда 60 шығады. Тез шығару жолы. Келесі 6-шы есеп. Қызыл, қара, көк және жасыл шарларды бір қатарға неше тәсілмен орналастыруға болады. Орналастырудың формуласы n факториал и все. Неше түс бар? Біреу, екеу, үшеу, төртеу бар. Все, жауап 4 факториал. Получается 1 көбейтілген 2, көбейтілген 3, көбейтілген 4. 24. Жауап С. 7-ші есеп. Бір түзуден 10 нүкте, ал оған параллель екінші бір түзуден 8 нүкте белгіленген. Көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Белгіленген. Параллель жазады. Белгіленген нүктелердің кемінде екеуі арқылы, кемінде екеуі арқылы өтетін осы екі түзуден басқа неше түзу бар дейді. Получается, былайынан біз оны қолданбаймыз. Өйткені осы түзудің ішінен басқа деп тұр. Екі түзуден басқа. Так, кемінде екеу десе, значит, мен бүйтем. Мына мен мынаны қолданамын. Вот. Екі кесінді бойынша бізде бір түзу шықты. Былай қолданылам, былай қолданылам, я бүйтіп бәрін қолданылам. Сонда мынау бір өзімен қанша қолданатынын қазір тауып алайық. Так, бүйтіп. Үшеу. 8 дедік қой мына жақта, иә. Значит, біреуінде 8 болады. Екінші мен де тура солай 8 бәріне жүріп шығамын. Мынада да 8, мынада да 8, бәрінде 8 болады. Значит, 10 штуктың каждыйында 8-ден болса, значит, 80 вариант бар. Жауап С дейміз. Бұл енді комбинаториканың формуламен шығарыла ма, қатты формула керек емес, логикалық есеп болып тұр да. Сол үшін өстіп түсіндіріліп жатырмыз. 8-ші есеп, вот, осыған енді формула керек болады. Сыныпта 25 оқушы ішінен екі кезекшіні неше түрлі тәсілмен алуға болады. Кезекші деген үшін олар бірдей жұмыс атқарады, значит, S формуласы, иә, теріп аламыз. Нау, нау, нау кезекші болады деген сияқты. Кеттік. 25 факториал, жақшада 25 азайтылған 2 факториал и 2 факториал. 25 факториал, жақшадан
23 факториал және 2 факториал шығады. Мынаны 25-ке дейін жазып отпай қояйық. 1 2 3 дей салайын. Точка, точка, точка. 23, 24, 25 дей салайық. Мынаны да 1 2 3 дей салайын и 23 дей салайын. Мынаны 1 2 деп жазамыз. 23-ке дейінгілерді сызып тастасақ, 24 көбейте 25 бөлі 2 қалды. 24 пен 2-ні қысартсақ 12. 25-ті 12-ге көбейтсек 300 деген жауап шығады Б нұсқасында. Немесе жаңағыдай тәсілмен, мысалы, 2 кезекші екеуін қойып қоямыз. Біріншісіне 25, екіншісіне 24 вариант бар. 2-ге бөлем ба, бөлмейм ба? Я, бөлем 2 факториалға. Неге? Өйткені кезекші, кезекшіні орнын алмастыруға болады деген сияқты. Осыны тура наушықты жанайы 25, 24 бөлі 2. Есептесендер тоже 300 береді. Келесі сыныптағы 8 оқушыдан тақтаға 3 оқушыны неше тәсілмен шығарамыз. 3 оқушы шығу керек. Біріншіге 8 вариант бар. Любой 8 адам біреу шығалып, біреу шықты тақтада тұр. Екіншісін шығарайын деп отыр, 7 вариант бар. Үшіншісін шығарайын деп отыр, 6 вариант бар. Барлығын көбейтеміз и 3 факториалға бөлем ба, бөлмейм ба? Осына маңызды. Бәрі оқушы, бәрінің істейтін жұмысы бірдей, значит бөлеміз. 3-ке емес, 3 факториалға. Мынау маңызды. 3 факториалға бөлесіңдер. 3-ке ғана бөліп сап жүрмеңдер, қате болады. Так, 8, 7, 6 бөлінген 3 факториал деген 1, 2, 3 қой. Получается 6-ны береді ғой. Значит, 8 мен 7-ні көбейткенде 56 жауап болады. Да. Формула бойынша бұны қайсы формулаға қоямыз? Конечно, С формуласына қоямыз. Өйткені оқушылар бірдей болып тұрды. 8-де 3 деп. Өздерін есептеп көріңдер. Риск қалдайын. Әрі қарай есептейсіңдер, 56 шығады. Келесі 10-ші есеп. 5 қарындаш пен 7 қаламсаптың ішінен 3 қарындаш пен 4 қаламсапты неше тәсілмен таңдаймыз? 5 қарындаштың ішінен 3 қарындаш таңдау. Таңдаймыз деп тұр. Значит, S формуласы. 5-те 3. Факториал, 5 факториал. Жақшада 5 азайтылған 3-тің факториалы. И копий 3 факториалды. 1, 2, 3, 4, 5 дейміз. Ал мынау бізде 2 факториалды береді. Значит, 1 мен 2 ғана. Ал мынау 3 факториалды береді. Ол 1, 2, 3. 1, 2, 3 пен 1, 2, 3-ті қысқартып жіберейік. Сонда бізде үстінде 20 қалады, астында 2 қалады. Бөлгенде 10 шығады. Келесін шығарайық. 7 қаламсап пен 4 қаламсапты қалай таңдаймыз? 7 қаламсаптың ішінен. Значит, формула 7-те 4. 7 факториал. Жақшада 7 азайту 4 факториал, көбейтілген 3 факториал. Ой, 4 факториал кешіріңдер. Копия жасау керек. 4 факториал. 7 факториал 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деп жаза салайық. Мынау бізде 3 факториал. Значит, 1, 2, 3. Ал мынау 4 факториал. 1, 2, 3, 4. Бізге ыңғайлысы 1, 2, 3, 4 пен 1, 2, 3, 4-ті қысқартып жіберу. Потом мынау 2, 3 пен 6-ны қысқарту. Яғни 2, 3, 2 жерде 3, 6, 6 мен 6 шығарды. Үстің ғана есептей салайық, жауап 35 шығады. Бірақ жауаптарды қарасақ 3-тан болсаңдар екен. Енді логика бойынша, конечно, бұны көбейтеміз екен. Сонда 350 болады. Неге көбейтеміз? Мынаның бір варианты мен мынаның 35 варианты сәйкес келеді. Екінші вариантпен тағы да 35 варианты сәйкес келеді. Үшінші вариантпен тағы да 35 вариант. 35-тен 10 вариант бар ғой, получается. Сонда 35-ті 10 рет қосатын болсақ, бізге 350 береді. Көбейте салған оңайырақ. 11-ші есеп. Шеңбер бойында 9 нүкте берілген дейді. Салайық сразу суретін. 1 нүкте, 2 нүкте, 3 нүкте, 4 нүкте, 5 нүкте, 6, 7, 8, 9 нүкте. Ең көп дегенде неше хорда сызуға болатын табамыз. Хорда деген не нәрсе? Ол шеңберді бүйтіп өтетін бір сызығы мынау. Значит, ол 2 нүктені қосады осы жерде. 3 нүктені қоспайды, 3 нүкте қосылса, значит, ол 3 бұрыш болады. 4 нүкте қосылса, 4 бұрыш болады. Бізге кесінді түріндегісін айтып отыр. Так, бұл бізде қалай шығарылады? 1 нүктемен неше нүктені қосуға болады бұлай? 1 нүктемен біз
8'in kostuk. Ben işi oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'in kostuk. Значит, десеп 9 нүкте мен каждый өзінен басқасын бәрін 8-ін қосады. Но 2 факторға бөледі. Неге? A, B деген хорда мен B, A деген хорда екеуі бір хорданы береді. Екеуі бір нәрсе, бір сызықты береді. Тек қана сол үшін 2 факторға бөлеміз копиясын алып сау үшін. Сонда 72 бөлінген 2 ол 36-ны береді. Жауап B болады. Немесе формула бойынша қайсына саламыз? С формуласына салайық. 9-да 2 дейміз, өткен бізге 2-лік керек қой. 9 факториал. Сразу азайтып жіберейін екеуін. 7 факториал и копия 2 факториал. 9 мен 7 факториалды қысқартсам 9 мен 8 қалады. Мына жақта 1 мен 2 қалады и тоже 36 шығады. Келесі 12-ші есеп. Шеңбер бойында 7 нүкте орналастырылған дейді. Тағы да шеңбер. Шеңбер әдем болмауы мүмкін. Сала берейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 нүкте. Осылар, осы нүктелер төбесі болатын неше 3 бұрыш сызуға болады. Былай салайық. Вот. А, Б, С дейік. Бұл да жаңағы есеп қой. С 7-ден 3 дейміз. Өйткен 3 нүкте арқылы біз құрауымыз керек 3 бұрыштарды. Формула бойынша 7, 2-ні азайтсақ 4 факториал и 3 факториал болады. Ашатын болсақ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Асы бойынша 1, 2, 3, 4 және 1, 2, 3 болады. 1, 2, 4 пен 1, 2, 4 қысқартса 2, 3 пен 6 қысқарады. Сонда жауап 35 екен. Яғни С нұсқасы. Немесе былай шығаратын болсақ, бірінші нүктені таңдау үшін неше вариант бар? 7 нүкте бар. Значит, 7 нүктені любой біреуін таңдаймыз. А-ны таңдадық мысалға. Екінші нүктені таңдау үшін 6 вариант бар. Б-ны таңдадық. Үшінші нүктені таңдау үшін С-ны 5 вариант бар. Енді біз оны 3 факториалға бөлеміз ба, жоқ па деген сұрақ келеді. Біз бұл жерде иә, бөлеміз. Неге бөлеміз? ABC дегеннен орын алмастыру арқылы 3 факториалы 6 шығады. Ал 6-ауы да ABC болсын, BCA болсын, CAB болсын, барлығы не болады? Бір шыпышты береді. Сол үшін копиясын алып тастауымыз керек. Мына жерде 3 факториал мен 6 деген екеуі бір нәрсе, иә? Қысқартып жібереміз. Сонда жауап 35 болады. Яғни екінші бір логикалық шығару жолы. 13-ші есеп. Вот, мынандай да есептер келеді пробныйда. Бұның барлығы N-ті-да келіп жүрген есептер. Осымен дайындалсаңдар, нәтиже жақсы болады комбинаторика бойынша. Қатты проблема болмауы керек. Так, кеттік келесі. Осы цифрлармен цифрларды пайдаланып, бірдей цифрлары болмайтындай 4 таңбалы неше сан құрастыруға болатындығымыз. Цифрлар бірдей болмайтындай дейді. Бірдей болмайтындай әр түрлі цифрмен. 4 таңбалы. 1, 2, 3, 4 таңбалы. 0, 2, 4, 5, 0, 2, 4, 5, 0, 2, 4, 5, 0, 2, 4, 5 деп жазып қойын. Мына жерге 0-ді қойға болмайды. Значит, қалған 3-ін қоя аламыз. Енді келесі ең соңғы жағын қарай салайын. Мына жаққа уже 0-дерді мына жақтарға қоюға болады. Бірақ мына жаққа мысалға 2-ні қойдым деп ойлайықшы. Значит, 2 бәріне сызылады, иә? 2 бәріне сызылады. Енді мына жерге мен мысалға 5-ті қойдым деп ойлайын. Бұл жаққа получится 2 сызылса неше вариант бар? Тоже 3 вариант бар ма? Үш вариант бар, иә? Получается 2-ден басқа сандарды 0-ді, 4-ті, 5-ті қоя аламыз мына жаққа. Енді 0-ді, 4-ті, 5-ті мысалға 4-ті қойдым деп ойлайық. Уже 0 мен 5 екі ақ вариант қалды. Значит, 0 мен 5-ті мына жаққа біреуін қоя аламын. 0-ді да 5-ті да қойсам болады. Ана жаққа тек бір вариант қалды. Значит, осылардың көбейтіндісі бізде неше береді? 18 ба? Жауап 18. Бұл енді кішкене түсініксіз болуы мүмкін. Сол үшін мен ашып көрсетейін. 4 таңбалы сан. Неден басталуы мүмкін? 2-ден басталуы мүмкін. 4-тен басталуы мүмкін. И 5-тен басталуы мүмкін. 0-ден басталмайды. Мына жаққа қандай сандарды қоя аламыз? 3 таңбаға.
0-4-5 de koyalımız. İyi, onların oran alması ondan neşe çıkart? 0-4-5, 0-5, 4, 4-0-5, 4-5-0, 5-0-4, 5-4-0 degen 6 variant bar eken her yerde. Onda mına jaqqa qanday standart koyalımız? 0-2-5 de koyalımız. Onların da oran alması onda 6 variant bar. Mına jaqqa qanday standart koyalımız? 0-2-4. Оларды да осылай орналастыратын болсақ, ана көрсетілгендей, ол жақта да 6 вариант болады. Сонда барлығы 18 вариант бар деп шығарсақ та болады. 14-ші сеп. Төмендегі цифрлардан цифрлар қайталанбайтын дейді қайтадан. Неше 3 таңбалы сан құрастыруға болады дейді. 0, 1, 3, 4, 5-тен. Жаңағыдай вариантпен шығарып көрейік. 1-ді қойсам, басталса болады. 3-пен басталса болады. 4-пен басталса болады, 5-пен басталса болады, бірақ 0-мен бастала алмайды. Енді мына жерге қандай стандартты қоя аламын? 1-ді қойып қойған болсам, 0-ді, 3-ті, 4-ті, 5-ті қоя аламын. Значит, мына жерге 4 вариант бар екен. Любой 4-ін қоя аламыз. Оны қалай түсіндірем? Мысалға, 2 орын тұр, бірақ 4 адам келіп тұр деген сияқты ғой. Или наоборот, былай істесек болады. Так, былай жасайық. Міне. 0, 3, 4, 5. 0, 3, 4, 5 болсын. Мына жерге любой бір 4 вариант бар. Кез келген біреуін қоялым. Мысалы, 3-ті қойдым деп ойлайық. 3 мына жақтан да сызылады. Онда мына жаққа қарап отырсаңдар, неше вариант қалды? 3 вариант қалды. Все, 4 көбейту 3. Неше вариант бар? 12 вариант бар, иә? Bunu endi barlığını yazıp otpay qoyin. İli jaret yazıp berin birin. 0-3-0-4-0-5. Tak. 3-0-3-4-3-5. 4-0-4-3-4-5. 5-0-5-3-5-4. Sanav jerindir 12 variant bar. Najirge 12 variant bolsa, mınanın barlığında 12 variant bolada. Ötken olardın tek qana bir sanavusu otırat. Sonda bizde вообще 48 variant cevap A болады. Келесі тақырып бізде дәреже. Дәрежеде нақты тақырып түсіндіруге не айтса болады? Бұл жерде біз дәреженің қазір өтетін, кәдімгі мектепте өтетін қарапайым түрін өтпей қояйық. Біз сразу тестте келіп жүрген несіне көшейік. Тестте келіп жүрген түріне көшейік, яғни қандай цифрмен аяқталады деген сияқты сұрақ өте көп келеді. Сразу соған көше берейік. Қазір тақырып барысында түсінікті болады. Так, кеттік. Мына нәрсені біліп алу керек дәрежеде тек қана. 0, 1, 5, 6 деген цифрлар өзіне аяқтала береді. Мысалға, 11-дің квадраты 121. 11-дің кубы. Есептеп көріңдер калькулятормен қайтадан бірге аяқталады. 11-дің 4 дәрежесін тексеріп көріңдер, 11-ді 4 рет көбейтіп, тоже бірге аяқталады. Значит, өзіне аяқтала беретін сандар осы 4-ю. Одан бөлек қалған не қалды? 2 қалды, 3 қалды, 7 қалды, 4 бар, 8 бар, 9 бар, иә? Осы қалғандары бізде қазір не істейді? Жіктеледі. Яғни оны көрсететін боламыз есеп барысында. Осы кішкене күрделі болатын осылар. 0-ді, 1-ді, 5-ті, 6-ны көрсек, сразу өзіне аяқталады десек болады. Мысалға, қандай цифрге аяқталады дейді мынау. Значит, мен қараймын, соңында не тұр? 1 тұр. Все, жауап 1. Неге? Өткені жаңа айтқандай, 0, 1, 5, 6 ол өзіне аяқталатын сандар. Получается, 3041-дің 2019 дәрежесі ол қайтадан бірге аяқталатын бір үлкен сан. Екінші мысал. Так, мына жерде енді ойлану керек. Мына жақта біз сразу 2 деп таңдап жіберсек болмайды, ол қате болады. Былай жасаймыз. 5692-нің 2023 дәрежесі қандай цифрмен аяқталады? Бізге басында айтылып тұрған мыналар керек емес. Біз оны 2-нің 2023 дәрежесі деп жазып аламыз просто. Қанша миллионның, миллион 42-нің десе де 2-нің деп қарай береміз. Так, енді дәреже деп тұрған үшін 2-нің дәрежелерін анықтауымыз керек.
2'nin 1 derecesi ol 2, 2'nin 2 derecesi ol 4, 2'nin 3 derecesi ol 8, 2'nin 4 derecesi ol 16. Bırak sonu sıfır kana gerek. 2'nin 5 derecesi ol 32 de 2. Karasındır, 2 degen sen kaytalandı. 4 periyot bize kaytalanıp dur. Sen hiç kaytalanganda almayımız. Sonda bize 4 yu şıkıp dur. Yani kez gelgen sandı 4'ke bölsendir, katelespeysindir. Yani bunda derecen alasındır da 2023'te 4'ke bölüp sayısındır. Sonda 5'ten beremin 20'an azaytam. 0, 2'n sürem 7'de 0 koyam. 3, 4, 5'ten berem kayttan. 20'an azaytam. 3 kaldı. Это значит на дәрежеде тұрған 3-ші дәреже. Получается ответ 8 болады. 8 болады. Б нұсқасында. Қазір барлық басқа есептерді тура осылай шығаратын боламыз. 4-ке бөлсеңдер қателеспейсіңдер, тек қана ұмытып қалмаңдар. 0, 1, 5, 6 деген сандар өзіне аяқталады. Қалғандарын 4-ке бөліп отырамыз. Кеттік келесі 3. Так, мына жақта 2453-тің 2006 дәрежесі қандай цифрға аяқталады? Қайттан алар керек емес. 3-тің 2006 дәрежесі. 3-ті жіктейміз. Өйткені ол 0, 1, 5, 6-ға жатпайды. 3-тің 1 дәрежесі ол 3. 3-тің 2 дәрежесі 3-ке бөлу үшін ол 9. 3-тің 3 дәрежесі 27, бірақ маған 7-сі ғана керек. Соңғы цифр. Цифрмен аяқталады. Соңғы цифр керек. 3-тің 4 дәрежесі былай жазсақ болатын. 3-ті көбейтемін 3-ке кішкентай жазып қояйын. 9-ды 3-ке көбейтсем 27, 3 жазып қойдым. 7-ні 3-ке көбейтсем 21. 1 жазып қоямын деген сияқты. 1-ді 3-ке көбейтемін, 3-тің 5 дәрежесі 3 екен. 3-ті 3-ке көбейтемін 9 деп жалғаса береді. Бірақ қарап отырсаңдар, бізде период 4 мынау қайталанды. Алып тастаймыз. Значит, қайтадан 4-ке бөлеміз 2006-ны. Тек қана осыны жазып қоюымыз керек қой, 4 дәрежесін и все. 2006-ны 4-ке бөлетін болсақ, 5-тен береміз 20, 0, 0 түседі 7-ді, 6 түседі 1-ден береміз 4, 2 қалдық. Ал 2 қалдық деген 2-ші дәреже. Значит, ответ 9 болады. Келесі есеп. 1674 санының 2098 дәрежесі дейтін сандардан қорықпаймыз, қатты проблема емес. Цифрмен аяқталады қайтадан. Мынау алдындағылар керек жоқ. 4-тің 2098 дәрежесі дейміз де, 4-тің дәрежелерін табамыз. 1 дәрежесі 4, 2 дәрежесі 16, 6-сы керек. Яғни былай 4 көбейт 4 деп 16, 6-сы керек. 6-ны 4-ке көбейтсем 24 қоя. 4. 4-тің 3 дәрежесі 4-ке аяқталады. 4-тің 4 дәрежесі тағы 4 4-ке көбейтем 16. Негізі мына есепте бұл 4 және 9 деген сандардың периоды 2. Бірақ мен оны 2 емес 4 деп ала берейін. По-любому шатаспаймын. По-любому шатаспаймын. Сол үшін 4 деп ала берейік. Тек қана жаңа 0 1 5 6-ны жаттап алыңдар. Қалғанын бәрін 4-ке бөлеміз ғой. Мынаны 4-ке бөліп тастайық енді 2098-ді. Так, 5-тен беремін, 20-ны азайтамын, 0, 9 түсіремін, 2-ден беремін, 8 азайтамын, 1, 8 түсіремін, 4-тен беремін, 16-ны азайтамын, 2 қалдық, это значит, 2-ші тұрған сан, ол 6. Жауап 6 болады. Яғни 2-ші дәрежесі 6, 6 болады. Келесі есеп. Негізі 2-ге бөлу керек қой, бірақ қатты разница жоқ, 4-ке бөлсеңдер де ответ бірдей болады. Келесі есеп. 5-ші мысалға қараймын. 235-тің 1975 дәрежесі қандай цифрға аяқталады? Мыналар керек емес. 5 санын көріп тұрмын, ол 0, 1, 5, 6-ға жатады, значит ол өзіне аяқталады. И все. Бұны жіктеп керегі жоқ. 5-тің 1-і 5, 5-тің 2-сі 25, 5-тің 3-і 125, 5, 5 болады. Сол үшін оны жіктемей ақ қойыңдар. Сразу белгілеп жібереміз. Келесі 6-шы мысал. 2017-тің 2018 дәрежесі қандай цифрмен аяқталады? Қайтадан алу керек жоқ бізге. 7-нің 2018 дәрежесі. Дәрежелер жіктемес бұрын 2018 деген дәрежені аламда 4-ке бөлем. Өйткені біз айттық жаңағы 0, 1, 5, 6-тан басқасын 4-ке бөлу керек. Дәрежесінің үстіндегі. Так, 5-тен береміз, 20-ны азайтамыз, 0, 1-ді түсіреміз, 7-ді 0 береміз, 8-ден түсіремін, 4-тен берем, 16, 2 қалдық. Обязательно өспектеу керек, дәреже есебінде калькулятор қолданбаңдар. Ол қате болады. Калькулятор дұрыс ответ шығара алмайды. Сол үшін осылай жіктеп үйренейік. Таблицаны жатқа білу керек. И дәреже есебінде именно осыған калькулятор қолданбаймыз. Так, 2 деп шықты, значит 7-нің 2 дәрежесі ғой.
7'nin 1 derecesi ol 7, 7'nin 2 derecesi ol 49. Значит, 9 ответ и всё. 3 деген сан шықса мен 3-ке дейін баратын едім да. 4 деген қалдық шықпайды. 4 деген қалдық шықпайды. 4-ші мысалға 7-нің 3-і неше болады? 63. 7-нің 4-і 1 е. 4 деген қалдық шықпайды, бірақ 0 деген қалдық шықса мен 4-ті аламын. Өйткені 4 қалдық шықпаған үшін мен соңғысын алып отырамын всегда. Келесі есеп 7. Нау керек жоқ, қайттан 8-дің 227 дәрежесі. 8 деген санды, значит, 227-ні 4-ке бөлу керек. Так, 5-тен береміз, 20-ны азайтамыз, 2, 7-ні түсіреміз. 6-тан береміз, 24-ті азайтамыз, 3. 3 қалдық, значит, 8-дің 3 дәрежесіне дейін баруым керек. 8-дің 1 дәрежесі ол 8, 8-дің 2 дәрежесі 64, 4 жазам, бұлай 8 көбейтсек 8 салайын. 4 8-ге көбейтсек 32, значит, 3 дәрежесі 2-ге аяқталады. 2-ні 8-ге көбейтсек 4 дәрежесі 6-ға аяқталады. 16 ғой өйткені. Ну, 16 емес, пайда 256 ғой. Сол үшін қатты маңызды емес сол. Главное, соңғы цифр керек, сол үшін көбейту 8, көбейту 8 пен істей берсеңдер болады. 3 дәреже керек. Ол 3 дәрежеде бізде 2 деген сан тұр. Ответ Д. Келесі мысал. Так, нанын бәрі керек жоқ. 9-дың 123 дәрежесі қандай цифрге аяқталады десе. Так, 9-дың 1 дәрежесі ол 9. 9'ın 2 derecesi ol. 81. 9 köbeti 9 isayın. 1 köbeti 9 kayıttan 9'u beret kazır. 9 köbeti 9 kayıttan 81'de beret kayıttan 1. O 4 derecesini taptım. Şu. Neyse bunu da jana 4 ben 9 sayıda 2'ye bölü gerek. Bırak biz 4'ye bölüsek şataspayımız. 123'te 4'ye bölük. Tak. Davay tisaraz bir çalış. 30. Ol 120'ını beret. Kaldık 3. Қалдық 3 деген, 3-ші тұрған 9 деген сан. Ответ А болады. Ответ А болады. Келесі. Енді осындай есептерді амал қолдану арқылы шығару керекпіз. Мысалға 9-ші есепті қарайық. Бізде не дейді? Осындай бір есеп берілген, 0 дәрежесі любой санның 0 дәрежесі неге тең еді? 1-ге тең еді. Бұны жаттап алыңдар. Ол тестте қателесіңдер, грубая ошибка болады. Бұл өте оңай нәрсе. 0 дәреже 1-ге тең деген. Сол үшін мына жақта бізде нешеге тең болады? 1-ге тең болады. Қосылған 2018-дің 1 дәрежесі деген қайтадан 2018 деп жазу ғой. Значит, 2018 деп жазам. Қосылған 2018-дің 2 дәрежесі калькуляторға салып керегі жоқ, иә? Сұрақ бойынша не деді? Қандай цифрмен аяқталады? Значит, 8-дің 2 дәрежесі ғана керек қой. Мыналар дым керек жоқ. Мына жақта да 8-дің 1 дәрежесі керек, пай деймін. Мыналар керек емес. 8 деп жазсақ. 8-дің 2 дәрежесі 64. Яғни 4-ке аяқталатын бір сан. 8-дің мына жақта нау керек жоқ, 7 дәрежесі дейді. Опа. Значит, 8-дің 7 дәрежесіне дейін жүрем керек қой былай. 8-дің 1 дәрежесі ол 8. 8-дің 2 дәрежесі ол 64 қайттан былай көбейтсек. 8'in 3 derecesi 4 8'e köbeytemiz 32. 8'in 4 derecesi 2 8'e köbeytemiz 16 6 dep. 8'in 5 derecesi o 6 8'e köbeytemiz qaytadan 8. Вот, видите, повтор. 4 үйден кейін қайталанып отырады всегда. Значит, 7 деген сан 7 деген сан 1 5-ке келсе 2 6-ға келеді, 3 7-ге келеді, ол 8-ін. Значит, 3 деген сан бізде ответ, яғни мынау 2 деген бізде осының аяқталатын цифры соңғысы. Немесе ерінбесеңдер калькуляторға қоя салыңдар, бірақ калькуляторға е деген жауап шығару мүмкін. Кеттік. 1-ге 8 қоссақ 9, 9-ға 4 қоссақ 13, 13-ке 2 қоссақ 5, 15 деп айды. Бірақ нешеге аяқталады екен соңғысам? 5-ге аяқталады екен. Жауап е. Келесі. 7-ні көбейту керек 2-нің 2014 дәрежесіне дейді. Бірінші 2-нің 2014 дәрежесін тауып алайық. Бірақ қарап отырсаңдар, соңғы цифр қайтадан. 2014 дәрежесін таба алмаймыз да. Қиын ол. Сол үшін 2 деген сан 1 0 5 6-ға жатпайды. Значит, 2014-ті нешеге бөлу керек? 4-ке бөлу керек. 5-тен береміз, 20-ны азайтамыз. 0, 1 түсіргенде жетпейді, 0 түсіреміз. 4-тен бергенде 3-тен 12, 2. 2.
2'nin 2 derecesi gana kerek. Ol 4 degen san. İ mına jerge bit jasıp koyuk. 7 köbeytilgen mınadan çıkkan cevap neşede? 4 edi. 14. Kosılgan 3'tin 2014'ün en jiktiyomuz kerek. Qaytadan 2014 4'ke bölemiz. Qaytadan neşe çıkadı? 2014 4'ke bölgende qaytadan 2 çıkadı. Значит, bul da bizde ne degen söz? 3'tin 2 derecesi degen söz. 3 деген санның 2 қалдық шықса 2 дәрежесі. Значит, 28 на 2 қосылған 3-тің 2-сі 9. Ол 37-ні береді, соңғы цифр 7. Жауап E болады. Келесі есеп. Так. Мен дәрежеге қатысы жоқ шығар. Арифметикалық амалдар тақырыбы ғой. Қосылып кетіпті. Шығарып жібере салайық. Так, кеттік. Берілген есептің örneğinin mən nege teng deydi. Jaqşanı aşqan kезде birdi javaplar çıxıb otursa, onda biz onu qoldana alamız. Misalğa 2001-dən 1-də azaytam. Neçə olar? 2000 olar. Plus 2002-dən 2-ni azaytam. Nəyə azaytam? Ötən azaytıb tur qoy. Yəni bir tikə-tikə jaqşıları aşatın bolsaq, -1, -2, -3, -15 olub gedədi qoy. Jaqşı aşqan kезде. Sol üçün biz birdi javaplar çıxıqımız kerek mi? 2000 dep. 2003-dən 3-də azaytamız, toji 2000 dep jalğasa beredi. İ najaqta 2016 deyit. Biraq 2015-də alayın alında. 2015-dən 15 azaytam. Toji 2000 boladı. Potom mana soñında qalıp qoyğan 2016-nı qosu dep turğan üçin qosıp jeremiz. Endi 2000-dan neşe ştuk bar degen suraq boladı. Neşe ştuk bar? Yani 2000 neşe öytümiz kerek? Onu bilu üçin dım qiyin emes. Mine 1-den 15-ge deyin dedik de. Значит, 15 штук бар екен. Получается, bu эсептин жабабы 2000 көбейтілген 15 қосылған 2016. 2000-ді 15-ге көбейтсек 30000, да? 30000 оған 2016-ны қоссақ 32016 деген жауап шығады. Яғни жауап А-да. Келесі біздің есеп 12. 12-нің 30 дәрежесі мен қандай цифрге аяқталатындығымыз. Давайте 12-нің дегенде бір керек жоқ, 2-нің 30 ғой. 2 деген сан көрсем мен үстіндегі дәрежесін аламын да 4-ке бөлем. 7-тен берем 28 2 қалдық. Значит, бұл 2-нің 30-ның орнына 2-нің 2 қалдық болған үшін 2-сі тең болады. Яғни ответтері деген сөз. Значит, ол нешеге тең? 4-ке тең. Сөй есептедік. Мен жауабы 4 екен. 9'dan 10 derecesi deydi. 9'da жаңа 0 5 1 и 6-ға жатпайды. Значит, 10-ды тоже 4-ке бөлеміз. 2-ден береміз 8, 2 қалдық. Значит, 9'ın 10 дәрежесі мен 2 қалдық, яғни 9'ın 2 дәрежесі тең жауаптары. Получается 81, да? 81. Неге 81? Бірақ 4-тен 81 азайта алмаймын ғой деген сұрақ келеді. Бірақ ол 81 емес қой. Бұл 4 деген сан емес, бұл точка, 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 точка и соңғысы 4 деген сөз. Ал мына точка, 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 точка и соңғысы 81-дің бірі ғана керек. 1 деген сөз. Получается, мына 4-тен азайтамыз 1-ді. Жауап өте оңай. 3 болады. А. Және біздің соңғы есеп, бұл тестте өте көп кездесетін есеп, 13-ші. Соны жақсылап түсініп алайық. Көбісі не істейді, ананы 32-нің 4 дәрежесінің жартысы деген кезде 32-нің жартысын алып қояды. 16-нің 4-ті деген аяқта жоқ екен қайта белгілеп қояды егер бар болса. Жартысы деген любой санның жартысы десе оны 2-ге бөлу. 2-ге бөлу. Мысалға, мына жақта қалай жазамыз? 32-нің 4-ін давайте 32, 32, 32 и 32 деп жазайын. И астына 2 деп жазайын. 1 32-ні қысқартам, 16 болып қалады. 32-нің 3-і и 16 болып қалады. Ондай жауап жоқ. 16-ның 3 дәрежесі дейді. Ондай да жауап жоқ. Сол үшін мына жақта біз жіктеп алуымыз керек. 16 деген санды 2-нің 4 дәрежесі біріктіреді. 32 деген сан 2-нің 5 дәрежесі. Тағы да 32 деген сан ол тоже 2-нің 5-і. Тағы да 32 деген сан ол тоже 2-нің 5-і. Барлығы 2 дәрежелерді қосамыз, көбейтіп алып тұрған үшін 19 дәрежесі.
2019 derecesi болады екен. Жауап А.